Ирактың бірнеше қаласында болған жойқын жарылыстардан 32 адам қаза тапты, 80-нен астам жараланған. Қанды оқиғалардың басым бөлігі ел астанасы Бағдатта болды. Бірнеше көліктің күлі көкке ұшты. Жыл басынан бері Әл-Каидаға қатысты бар радикалды топтар шабуылдарын үдете түскен. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сай, қарулы топтардың әрекетінен тамыз айынан бері бұл елде 800 адам қаза тапқан. Көршілес Сирияда 2 жылдан астам уақытқа созылған азаматтық соғыста Ирактағы дінаралық қақтығыстарды одан әрмен ушықтырып отыр.